Бега қаңызға? Армысыздар, жақсы, шүкір. Бүгін бірінші клиентіңіз кепті? Иә, алады деп бірінші клиентіміз риза қылып құрылғысын дайындап берді, кәдімгі ақша өндіріп бастады. Бірінші клиент есіміз ба? Есім Ақжігіт болады. Ақжігіт, қай қаладан боласыз? Шымкент қаласынан. Шымкент. Неге Бегті таңдадыңыз? Бегаға өзінің маманының арасындағы ең үздіктердің бірі деп санаймын. Себебі оның жұмыс барысында барлық жерден программа жағынан, установка жағынан, заттарды таңдау жағынан барлығын өз көзіммен көрдім. Қанша ақша салдыңыз? 3 миллион теңге салдым. 3 миллион теңге салдыңыз. Бегаға қазір қанша теңге өндіреді? 3 миллион теңгеге қандай майнинг алдыңыздар және айына қанша теңге өндіреді ол? Біз 26 супер қораптарда тұрғанда 26 суперден видео карталар алдық, ана қорапта. Қазіргі кешрейтпен орташа есеппен 280 мың 300 мың теңге өндіріп тұр мінекей. Несін көрсетіп тұр. Және 26 супер деген видео карта 42 мегахеш беріп тұр. Енді майнинг 300 мың теңге өндіреді. 300 мың теңге орташа есеппен. Орташа есеппен 300 мың теңге өндіреді. Енді курстың криптовалютаның алдында видеода айтқандай, бағасынан байланысты бұл деген көтеріліп кетсе әрине. Шамамен бір жылда ақтайды ғой өз-өзін. Иә, 11 айда сондай да ақтайды. Содан кейін таза пайда айына 300-250 мың айналасында құрайды. Жалпы ризасыз ба? Ризамын өте. Қанша күнде аяқтап білді? Бітті. Бізге бір күн деп айтқан негізі екі күнде полный бітті ғой, барлығын ақша түсетін болып полный бітті. Мына жерде уже телефон арқылы қалай жасайтын барлығын осы жерден көрсетіп тұрады. Алғашқы 400 теңгесі түсті мінекей. Жаңа ғана құрап болдық. Міне уже 481 теңге қанша минутта түсті? Жаңа қосылып тұрғанға бір сағаттан асқанша қосылып тұрған жоқ. Бір сағатта 400 теңге. Күнде қанша өндіреді? Қанша теңге? Тәулігінде енді не? Мына жерде тәулігінде тұр 11254 теңге тәулігіне. Қазір өндіріп тұрған. Қазір өндіріп тұрған. Енді мына жақтан былай еткізіп қойып қараймыз қазір. Мына жерде сағатына күніне күніге есептейміз. 7560 деп тұр. Әрі бері ойнап тұрады, секіріп әрине өзгеріп курстың бағасына байланысты ол да жаңағыдай айтқандай орташа есептеп. Бірден түскен ақшаны Каспиге лақтыруға болады ғой. Иә, әрине. Иә, оның Каспиге қалай аударатын барлығын осы кісі үйретті ғой маған. Қанша күн бұл кісіні жолға салып отырасыздар? Бұйырса алдағы уақытта 6 айға дейін, негізі стандарт біздің компанияда 6 айға дейін обслуживание бар, бірақ өзің айтуынша бір айдан меңгеріп аламын деп отыр. Толыққанды меңгеріп алса? Енді негізі компьютер болғандықтан өздеріңіз көріп тұрғандай меңгеру аса қиынға соқпайды. Тек кәсіби неден үйренуге кеңес береміз. Кәсіби программистер, біздің штатта деген программистер, кәсіби нелер, осын блокчейн мамандар отыр. Солардан арнайы кураторларымыз бар. Арнайы кураторларымыз бар, солардан үйренген дұрыс кәсіби. Яғни сіздер лыж тепкенде де тағы да бір нәрсе жасағанда соның маманнан үйренесіздер, сол сияқты маманнан үйренуге кеңес береміз. Жақсы, сізге көп рахмет. Бізге сеніп, компанияға келіп осындай әрекет жасағаныңызға және де бір жылдан кейін толыққанды пайдаға шығады деген сенімдеміз. Мынау біздің құрғанымыз және де міне, толыққанды қазіргі таңда істеп тұр барлығы. Все, рахмет. Алғашқы клиентті жібердік.